Ей, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Алихан. И және де бүгін біз Майнкрафт ойнайтын боламыз. Және де мына үйді қарасаңызшы сіздер. Бұл Hello Neighbor көршінің үйі. Так, мынау оның көршісі, мынау біздің үй, мынандай нән екен бұл үй. Ал бұл өте нән екен, соң үймен танысатын боламын. Мынаны сындырдым мен, білмеймін не ағып тұрғанын. Так, холодильник. Түк жоқ пусто. Айтпақшы, менде заттар көп, мына қараңыздар. Железо, железный броня, тут алмаз да бар. Так, міне печка бар. Печка қызық енді вообще. Шерсть. Так, шерсть керек емес маған. Так, есікті ашу керек ана жақтағы. Так, оп, все. Так, оп, білмеймін мұның не себептер бар екенін. Мына жерде портал ма, бірдеме бар сияқты. Мына жерде кровать, спать только. Жарайды, көрші жоқ. Короче, бұл үйде көрші жоқ. Так, істейін былай. Жоқ қояйын, мен қарным ашып тұр. Жеп аламыз. Достар, лайктарыңызды басып, подписаться деген кнопканы басыңдар. А, мынау лифт па, сондай бірдеме, ар жағында бірдеме болу керек. Көршінің үйін жағуға тура келеді. Мына жақта бірдеме болу керек. Мен білсем. Так. А, иә, міне. Так, оны жете ме? Оп. А, все, болды. Болды. Так. Мынау лифт емес, баспалдақ, саты, білесіздер. Көрейік қазір. Мініп өте қызықты, достар, бұл. Подписаться деген кнопканы басып, қоңыраушаны все дегенді қойсаңыздар. Ой, жаным кетіп қалды. Жарайды, так, мен қайда баратырмын өзі? А, міне менің іздеп жүргенім, достар, мынаны қараңыздар. А, мен мынаны білемін. Ана міну керек, мына жерде мінетін зат бар еді, бірақ мына мен мінеді екен. Қазір, оп. Так, мен қайда баратырмын өзім? А, мында мінетін жер көп екен. Қазір көрейік. Так, а, міне. Қараңыздар, мен мына ең үстіне мініп баратырмын. Сосын қалай түсем? А, менде крылья ма болу керек? А, крылья жоқ. Мен білмеймін оны қалай жасау керектігін. Мен выживанияда ойнап жатырмын. Творческий деген жоқ менде. Так, мына үстіне мінеміз неге? Келдім. А, мына жерге мынаны білемін мен, давайте кішкене ол жаққа салып. Ой, мына қараңыздар. Өте көп. Так. Так, ей, на көз жоқ, өлме. Өлдік. И мен қайдамын? Ті, мен көршінің үйінен пайда болдым. Мен енді есікті де сындыра алмаймын. Жарайды, шашты сындыра салайық. Көрші қарсы емес шығар, мен қараған заттарым кетіп қалды. Е, достар, жаман ғой. Қазір мына жаққа ұрып қайтайық. Мына жақта да бір зат болу керек. Мына жақта. Так. Мына есік ашық тұр. Қызық екен, давайте барып қайтайық. Мына жақты білсем көтеріледі екен. Аха, оны білемін. Көтерілеміз. Тәуір, мына жерге отыратын сияқты көрші. Кайфтеніп, так, менде отыратын едім, бірақ қазір емес. Менің заттарым қайда? А, міне ол. Шашылып жатыр түгелі. О, алмаздарым, алмаздарым. Алмаздарым сақталды. Так. Қалған заттарым қайда? Так, жер топорлар. Так, қалған заттарым қайда менің? А, не, ана жерде. Хлеб жатыр. Давай. Керек маған хлеб. Қарным ашады менің. А, айтпақшы, бізде доски көп, ұмытып қалыппын. Бізде доски көп. Қазір алып, оп, алмаз. Алмазды қой. Мынаны да қой, палканы. Все, бітті ма? Бізге қайтып бару керек. Так, жақсы болды. Теріс қаратып қойыпты. Так, ой, паук. Паук. Қайдан келді? Ай, ешак. Ұрмай атқан сияқты еді ғой. Ой, паук, блин, қызық екен достар, мына паук. Так, бізге тезірек барып қайту керек. Жарайды, стопқа қоя тұрамын оған шейін. Так, мына жерден привет соседте есік ашық тұрған жоқ. Иә. Ол есік жабық болғанда біз бұлай істейтінбіз. Опа. Опа. Ай, ешак, секіре алмай қалдық. Так, жарайды, қайтадан. Так, былай. Опа. Опа. Так, мына. А, жабылады екен мынаны. Так, аш. Рычаг керек маған. А, мынау істемей қалады екен ғой, жарайды. Еңбек қалай өтемей де топор қойсыңдар. Көрші достар ренжімейтін шығар. Көршіден жаман екенін білесіздер. Так, қоя сал былай. Дәміз тұра тұрсын. Неге алғанын білесіз? Неге алғанымды білесіздер ма қазір? Өйткені мына жақ қызық екен. Давай. Так, иә, өте керемет жер екен. Давай, әкел. Так, есік жабылып қалады екен. Соны түсіндім. Так, мына жаққа көтерілеміз. Көтерілдік ау, достар. Қазір бізге так, корточкаға отырма. Так, мынаны ашып қой. Давайте мынаны ала салып керек болып қалды. Давай, кел. Так, жаңбыр жауып жатыр далада. Так, мына жерде вагон жүретін жер. Так, мынаның артында ма бір затты көріп едім ол жақта. Түк жоқ шығар деп ойлаймын. Тағы өліп қалғым келмейді. Менің заттарым қайда екен? Мен мына қай жерден өліп едім? Уф, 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 жоқ, өлдім. Бітті. Так, мына жерде пайда бола беремін. Так, печка. Печка бар мына жерде. Так, алып кету керек. Менің алмазым бар ол жерде. Алмаздан құр қалғым келмейді. Так, мына жаңбыр жауып отыр. Так, қазір жаңбыр кетеді. Так, погода. Всё. Қазір жаңбыр басылады, күн шығады. Міне, көрдіңіздер ма? Сиқыр ол. Так, бізге істеу керек. Вещиді алу керек. Алмаз деген жерде. Алмазым қайда? А, міне алмаз. Бастысы алмаз керек. Сосын мынандай заттар керек. Хлеб, хлеб, хлеб. Көп тамақ керек маған, өте көп. Машинасы бар, мына жерде телефон, мына көрші қоймайды, жері рычаг, білмеймін, дәмбіз тұр. Так, мынау жабады, мынау ашады десейші. Так. Так, то болсын тұрмағалы бері тұр. Так, енді мынаны қалай ашамын? Оп. Так, түсінбедім мынаны қалай ашады енді. Так, жарайды. Үйімізді қарап қайтайық, өзіміздің үйіміз мына не екен, ана көрші сияқты, көршінің үйі сияқты. Так, ешкім кіріп кетпеу үшін жауып кету керек, өйткені зомбилер жүруі мүмкін. Ана үйдің ішінде, ё-моё, мына үйді қоймайды деймін. Так, мынаны қараңыздар, мынандай затты бола ма не? Ой, мынаны білемін ғой, так. Так, қоя сал. Так, мынау не? Түсіндім мұның не екенін. Так, мынау не? Так, түсінбедім мына заттарды. Сундукта ма бір зат болса екен, бірақ сундукта болмай жүрмін. Біздің үйде не бар өзі, достар? Так, давайте, тұра тұрмын. Мына жерде бірдеңе қойған сияқты ғой. Есік. Есік, бөлме бар. Так, бұл жер туалет, иә, туалет. Туалет, ну, туалет жақ деп айтуға болады. Так, екінші этажға көтерілейік. Бар, оның ішінде де бір заттар бар екен. Так, бөлмелер бар екен, ол рычаг неғып тұр. Так, ала сал. Дәмбіз тұр екен. Так, менде быс рычаг керек болып қалды. Так, мына ештеңе жоқ. Уф, сундук бар ма мына жерде, достар? Так, ойбай, қайдан мен? Так. Ай, ё-моё, өлтіреді екен аны. Ай, ё-моё, өлтіреді аны мені. Так, анау мына жер шығар. Аха, мына жер екен. Так, мына жерде де бөлме бар, соны байқап қалдым. Мына жерде бірде бар. А, бұл балкон. Артқы балкон екен. Так, о, қатырып істеген мынаны, достар, шын айтайын. Қатырған екен. Әдемі істепті. Так, жерде де балкон. Так, а, үшінші этажды қараған жоқпыз. Өте керемет менің үйім. Көршінікі де күшті, бірақ вещімді жоғалтып алдым оның кесірінен. Иә, соны түсініп тұрмын. Қазір заттар жасайтын шығармыз. Менде алмаз көп. 36 дегендей. Өзімнің бөлмем сияқты. Иә, бұл өзімнің бөлмем. Аха, өзімнің бөлмем. Жататын, ұйықтайтын бөлме. Ал мына жақ кітап оқиды. Так, о май гад. Қырған сундук мына жерде. Ашыла ма? Ашылады. Білемін, бірақ түк жоқ сияқты. Так, баса бермеші. Так, түк жоқ, иә, бәрінде де түк жоқ. Қайда білесіздер, бар шығар. Так, мына жер. Неге мына жерді істемеген? Қызық екен. Так, а, мына қараңыздар. Мына жарық бар. Так, мына жерде бөлме ма, не мынау? Так, тойсындар тұр. Аха, түсіндім. Так. Қызық екен. Иә, бұл маған үй ұнады. Жарайды, осымен видеомызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған мен, Алихан. Бәріңе пока.